Түскі тамақ пен кешкі тамақ. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Таңертең бала ешбір жұмыссыз үйде отырды. Түскі асты ішетін уақытта шешесі ет пен сорпа әкелді. Бала сорпаны татып көрді де, «Бүгін сорпа дәмсіз екен», деді. «Бұл дәмсіз болса, кешке дәмді сорпа пісіріп беремін», деді шешесі. Түскі тамақтан соң әкесі шөп тасыды. Баласы әкесіне көмектесті. Шөптің төбесіне шықты. Әбден шаршап, кешке үйіне келді. Шешесі түстен қалған сорпаны нанды дастарханға қойды. Баласы сорпаны татып байқады да, «Түстегі сорпадан мына сорпа дәмдірек», деді. Сонда шешесі, «Бұл түстегі сорпаның қалғаны еді. Сен түстен кейін жұмыс істеп қатты шаршадың. Содан саған бұл сорпа дәмді көрінді. Таңертең ешбір жұмыссыз үйде отырдың. Содан саған бұл сорпа дәмсіз болды», деді. Спандияр көбейіп. Спандияр көбейіп, балалар жазушысы, аудармашы. Қазіргі Қостанай облысының Меңдіқара ауданында дүниеге келген. Жазушының «Үлгілі бала» атты кітабы бар.